Уәде беру бір абырой, ал уәдеде тұру мың абырой деген екен қазақ халқы. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Хабарымыздың бүгінгі тақырыбы уәдеңізге қаншалықты беріксіз деп аталады. Біз уәде беруге және сол уәдені орындауға қаншалықты дайынбыз және қаншалықты сол қағиданы сақтап жүрміз. Бүгінгі тікелей эфирімізде міне осы сұрақтарға жауап іздейміз. Ал біздің бүгінгі тікелей эфиріміздің қонақтары Алматы қаласы орталық мешіті бас имамының кеңесшісі Оралхан Рахматбекұлы және Қазығұрт баспасының директоры ақын Темірғали Көпбай ағамыз. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келдіңіздер. Алғашқы сұрақ Оралхан аға өзіңізге болсын. Жалпы біздің шариғатымыздағы уәде деген не? Анықтамасы бар ма? Асафан бор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Бүкіл мақтаулы мадақтар Аллах Тағалаға болсын, оның сүйікті елшісі пайғамбарымызға, отбасына, сахабаларына Аллах Тағаланың салауатымен сәлем болсын. Уәде туралы Алла субхана ва тағала Құран кәрімде қозғайды және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямда мына тілге тиек еткен дүние. Уәде ең алдымен пенденің Аллаға берген уәдесі. Алла Тағала Құран кәрімде маған берген уәделеріңді берік болсаңдар, мен сендерге берген уәдемді бұзбаймын дейді. Демек Алланың бізден талап ететін уәдесі бар. Яғни біздің берген уәдемізде тұруды талап етеді. Енді адамдарға берілетін уәде тағы бар. Ол екінші дүние. Енді ғұламаларымыз соны Алламен қатыстысын, мынау ақидамен, сеніммен байланысты қылатын болса, әу баста адамзаттың барын рухын жаратқан кезде мен сенің Раббыларың емеспін бе деді. Барлығы бірдей рухымыз, иә, сен Раббымызсың деді. Енді Алланы Раб деп танығаннан кейін, оны Құдай деп білгеннен кейін, одан басқаға жүгірмейсің, одан басқадан сұрамайсың. Соған ғана құлшылық етіп, соның бұйрығын бұлжытпай орындау, міне сол Құдайға берген уәдең болып саналады екен. Алла Тағала маған берген уәделеріңді орындасаңдар, сендерге берген уәдемді орындаймын дейді. Енді қарасаң, мынау құлшылық, ғибадат істемей жүргендер де бар, бірақ Құдай Тағала оларды да аш қойып жатқан жоқ, оларды да су беріп жатыр, оларды да киім, кешек, ризық беріп жатыр. Демек, бұл жердегі мәселе ол емес екен. Бұл жердегі басқа бір мәселе бар, Алла мен пенденің арасындағы байланыс екен. Алла Тағаланы біз хақ деп білеміз, өзгермейді. Пенде қанша күнә жасасын, ізгі істесін, Аллаға келіп кетер ештеңе жоқ, Алла өзгермейді. Үнемі хақта. Олай болса, сен қашанда хақ жолда болатын болсаң, Алла мен сенің байланысың әлгі. Сен менің уәдем орындасаң, мен саған уәдемде тұрам дегені сол байланыс екен. Егер пенде хақтан таяма, онда Құдаймен араңда сенің байланыс жоқ деген сөз екен. Қандай түсінік? Ол ақида жағынан. Енді шариғат жағы, шариғаттың ішінде жа қарым қатынас мәселесі бар ғой адамдардың бір-бірімен. Сол тұстағы уәде, ол енді кісімен кісінің арасындағы уәде. Енді сол жағынан кеңірек тоқталамыз деп ойлаймын бүгінгі. Жалпы уәде деген мәселе, ол ең маңызды нәрсе ғой. Бүкіл қоғамның дамуына да, адамдардың өмірінің жақсаруына да, ол ерекше әсер ететін нәрсе. Өткен себебі өзіңіз ойлаңыз, ешкім уәдесінде тұрмай қойса, ешкім айтқан сөзін орындамайтын болса, онда ешқандай тәртіп болмаса, ол қоғам қандай қоғам болады. Сондықтан мысалға тіпті осы елбасының өзінде, мысалға қазір басқарып отырғанда, елбасының өзіне де уәде беріп, сол уәдені де орындамай жатқандар қаншама. Сол уәдені орындау арқылы біз өркендеп келе жатырмыз. Ол кісінің қойған саясаты, алға қойған жаңағы мақсаттары, міндеттерін орындау арқылы, сол уәдені мақсат мүддеге сай орындау арқылы біз қазір егеменді ел болып, тәуелсіз ел болып өркендеп келе жатырмыз. Ал уәде ол шын мәнінде де осы жалпы қоғамның дамуына, адамның өсіп өнуіне ең басты әсер ететін бір маңызды фактор деп санаймын. Дәл осы кезекте сол осы хабарымызға хабарласқан көрерменіңіз бар екен. Енді маңызды мәселеге маңызды сұрақтармен ғана адамдар хабарласады. Бүгінгі біздің тақырымыз маңызды болғандығы соншалықты хабарымыз басталған осы алғашқы минуттарда көрерменіңіз хабарласып тұр екен. Сұрағын тыңдайық. Мен Қызылорда қаласынан боламын. Менің сұрағым бар еді. Біздің мысалы ертеректе берген уәделеріміз соларды ұмытып кеткен жағдайда уәде бергеніміз есімізде, бірақ қандай және кімге уәде бергеніміз ұмытылып кетті, сол мәселе қалай болады екен,
сол жана күнәгә жатады ма? Оның жақсы, рахмет, түсінікті. Енді иесін таппай жүрсе, кім екенін белгісіз болып тұр. Кім екенін білмей. Енді бұл жерде бөлінеді. Материалдық па, рухани нәрсе ма? Рухани көмек берем деді ма? Жоқ, материал тұрғыда көмек берем деді ма? Жоқ, әлде бір жерге мен келемін деді, ұмытып кетті, әлде кісі күтті-күтті қанша уақыт келмеді. Сол пайғамбарымыздың кезінде болады ғой. Келем дейді, келмейді. Кешкісін көріп, сен әлі тұрсың ба дейді пайғамбарымыз. Сен келем дедің ғой дейді. Ол кешкеден күтті. Сондай ол уақытына қиянат жасады ма, малына қиянат жасады ма, соған қарай бөлінеді. Пенденің ниеті дұрыс болса, әрекет жасап іздесе, Құдай Тағала оның алдынан шығарады, бәрібір оның жағы мойында қалмайды қарызы. Егер мал мүлк мәселесі болатын болса. Дүние. Иә. Енді рухани жағы сөз берді, басқа болды тағысын тағы. Енді Құдайға істиғфар етсін, кешірсін. Ұмытып кеткен адам сұралмайды дейді. Кейбір сөздерді мағынасын ашып тереңірек түсірсек. Мысалы, истиғфар деген сөзіміздің негізгі мағынасы қандай? Истиғфар енді Алладан кешірім сұрау. Себебі адам баласы үнемі біркелкті емес, періште емес ол. Пенде. Нәпсісі кейде артады, кейде төмендеп кетеді. Адами құндылықтардан кейде арылып жатады, кейде рухани байлыққа қол жеткізіп жатады. Сол үшін сондай кездерде төмен түсіп кеткен жағдайларда, өзінің уәдесін орындай алмай қалған жағдайларда сол нәрсе үшін Құдайдан кешірім сұрау. Я Раббым, өзің кешір. Мен осылай уәде бергенім. Маған сол кісіні жолықтыршы. Мен ол кісіден жаңағы ризалығын алайын деген секілді. Егер таппай жүрсең, мал мүлік болатын болса, сол көлемде барып садақа беріп жібер. Я Раббым, өмірімді жолықтырсам, мен оған беремін. Бірақ мына садақаны қабыл етші деп біреуге беріп қойсаң, енді шамал болса да адам жеңіл жүреді. Жақсы, түсінікті. Енді көрерменіміз сіздің сұрағыңызға, жауабыңызға қанағаттанды деп ойлаймыз. Аға, енді біздің ата-бабаларымыз біздің дінімізді кәдімгі дәстүр салтына сіңірген халықтар. Енді біздің бабаларымыз осы уәдеге қаншалықты тұрды, тұра білді. Енді өзіңіз ақынсыз, әдебиеттің нағыз хас шеберісіз, енді біздің тарих кітаптарда төңкеріп оқыған адамдардың бірі де бірегейі де өзіңізсіз. Енді айтып өтсеңіз. Рахмет. Шын мәнінде де бұл біздің қазақ сөзді кие деп түсінген халық қой. Әсіресе осы сөзге тоқтау, сөзден аспау, сонан кейін жаңағыдай үлкенді сыйлау, ақсақалын сыйлау, сыйлаудың бәрі де сол сөзге тоқтау арқылы келетін. Сонда ықылым заманнан бері сол осы біздің арғы сақ бабаларымыздан бері қарай келе жатқан нәрсе ғой, мына сөзге тоқтау. Сонан кейін мына күлтегін, ана тоны көк, жаңағы білге қағандардың тұстары. Сол түстердің, солардың өздерінің сол кездегі мәселенің барлығын бір ауыз сөзбен шешкендігін қазір жаңағы әдебиеттен де тарихтан да оқып жүрміз. Ал енді шын мәніне келгенде бұл осы бұрыннан келе жатқан ата бабаларымызда сөздің қасиеті терең түсінетін еді, терең қадірлейтін еді. Қазіргі заманда сөздің қасиеті кетті, сөздің қадірі кетті. Дәл қазіргі осы технологиялар әсіресе дамыған заманда біз өркендеп келе жатырмыз дейміз, өркениетті елдердің қатарына қосылуға бара жатырмыз дейміз, бірақ дегенмен де осы елімізге түрлі мына жан жақтан келіп жатқан ықпалдар, тіпті мынау жаңағы ресейдің қол астында қаншама жыл бодан болғанымыздың өзі де әсер етті. Жалпы біздің халықта бұрынғыдай сөз сыйлау, сөзге тоқтау, сөзге тұру деген қазір дәл сол деңгейде деп айта алмаймын мен. Өткен себебі. Қазір мына заманның ығына қарай жүріп, осы тіпті кәсіп жасап жүргендерді, іскерлік жасап жүргендерді, тіпті мына билікте кәдімгі ақжағалылардың өздерді осы көрер көзге өтірік уәде беріп, елді алдап, ол кейде тіпті осы мысалы үшін айта-айта жауар болғандан нәрсе ғой. Мысалға кәдімгі депутаттық креслоға жайғасқанға дейін соншама аманат арқалайды мойнына. Содан кейін депутат болып жайғасқаннан кейін бәрібір де емес енді, әрине бәріне бірдей күйе жағуға болмайды. Бар ішінде адамдар, қайраткермін деп жүрген кісілер бар. Содан кейін елдің аманатын түгел ұмытып кететін, оның қазір ол шындық ол. Оның өзі де мына сөздің қадірін кете бастағанды. Мына жұмысымызбен араласып жүргенде, осы бізде кәсіппен айналысып жүрміз ғой енді, журналистиканың саласында, кітап шығару саласында. Сонда мына ел жұртты аралағанда мен қазір көп қарным ашады. Өткен себебі бұрынғы азаматтар осыдан бір мысалға 20 жыл бұрынғы, тіпті 10-15 жыл бұрынғы азаматтардың өздері де айтқан сөздерінде тұратын еді. Биліктегі кісілер болсын, кез келген адам.
Қазір соңғы осы 10 жыл 15 жылдың шамасында осы қайда барсаңыз да айтады, барсаң күтеді, уәдесін береді, осы мәселенің барлығы шешіледі деп көңілі марқайып кетесің, бірақ артынан ештеңе бітпейді. Жақсы, рахмет. Осы бізге дәл қазір осы сәтте хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, бізді ұзақ күтіп қалды. Сұрағын тыңдасақ. Мен мынандай сұрағым бар еді. Бір кісіден жаңа ақша алсаң аманат, соны өзі тірі кісі, бірақ өзіне қайтарып берген дұрыс па, әлде мешітке садақа қылып берген дұрыс па? Жақсы, түсінікті. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, сұрағын тыңдасақ. Ассалаумағалейкум, сіз тыңдап отырмыз. Мысалға мен ертеректе 5000 теңге алдық деп теңгемен, сол енді мысалға қазір арадан біраз уақыт өтіп кетті, доллар көтерілді, сол енді мен қалған тиыныма жаңағы доллардың курсымен қайтарып беремін бе, әлде сол алған 5000 теңгемді солай беремін бе екен деп отқаным. Жақсы, түсінікті. Енді бірінші қарындасымыздың қойған сұрағы шамалы ашып түсіндірмеді. Әйтпесе адам баласы алған адамына береді ғой енді. Ол кісі көзі тірі болса, көзі тірі болып тұрып оған берген дұрса, мешітке неге ана кісіге неге апарып бермеске, бір кедергі болып тұр ма? Ол ішеді, мүмкін шегеді, басқа сондай мүмкін ішінде бар шығар. Қандай адам болмасын, кәпір болсын ол, мейлі оның хақысы, ол оған апарып беру керек. Апарып қайтару керек. Ол қандай адам болмасын, оның ақысы, ол қияметтің күні жағыңнан алады. Ал мешітке берсем сауабы көбірек қой деп ойлауы мүмкін. Иә, Құдай тағала өз үйін қамқорсыз қалдырмайды. Бірақ кісінің ақысы, ол қандай адам болмасын, өзіне берілуі керек. Таппай қалған жағдайда, білмейсің, таба алмай жүрсің, ондай кезде апарып бер. Өтіп кеткен жағдайда. Иә, өтіп кетті, бала шағасын ешкім білмейсің артынан. Білетін болсаң, артынан бала шағасын апарып беруің міндетті. Бізде мына оңтүстік жақта бар, жаназаға келіп, жаназасында үлгер алмай қалдым деп қарызын әкеп беріп жатады кісілер. Үлгер алмай қалдым деп қарызын әкеп беріп жатады. Енді сол үшін кісінің өзіне берілу керек. Екінші кісінің сұрағы, егер сол кезде сіз сұрақ қойып үлгер алмай қалдыңыз, теңгеле алды, бірақ кейде болады, ертең күні не болып кетеді, доллар андай мындай деген секілді. Сол кездегі теңгеле алып, бірақ доллардың курсымен алса, онда курсымен қайтару міндетті. Сол кезде уәдеде қандай келісім болды, соны орындайды. Дәл солай. Енді Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бірде бір кісіден түйе алады соғыстың алдында. Содан кейін олжаға түскен дүниелерден бір түйе апарып беріңдер ананың қарызын дейді. Келеді, я Расулалла, дәл сондай түйе таппадық дейді. Сіздің алғандай түйе. Сонда үлкендеуін беріңдер дейді. Қарызды жақсылығымен қайтарыңдар. Яғни артығымен, ізгілігімен. Біреуден алдың ба, сен күтті қанша уақыт, мейлі артығымен берсең, қызалат болған кезде сенің жағдайың жасады деген сияқты. Артығымен берсең, бұл пайыз болып саналмайды. Пайыз қашан болады? Қашанда келісім барысында. Мен саған 5000 беремін, 15000 қайтарасың. Онда ол пайыз харам. Жоқ, 5000 берді, болды, кеттің, бардың, 7000 қып қайтарып берсің, анау риза болып қалады. Ризашылығына байланысты ғой енді. Жақсы, түсінікті. Енді біздің осы уәде деген тақырыбымыз қаншалықты маңызды, иә? Қарап отыратын болсақ, эфирімізді көріп отырған біздің көрермендеріміз дәл осы эфирді пайдаланып біреуге не уәде бердім екен деп ойлана бастады ау деймін. Есіне түсіріп жатыр. Тағы бір көрерменіміз хабарласып тұр дәл осы сәтте. Сұрағын тыңдайық. Мына бір сұрағым бар еді. Мен бір кісіден ақша алдым да, заттай алдым. Бірақ мен кейде аламын, короче, алдында алып жүрдім да, осып кетеді да ол, сен бермедің дейді. Мен кісіге айтамын, мен сізге бердім. Алла тағала. Жақсы, рахмет, Алла разы болсын. Осындай қандай қызық жағдайлар болады енді? Иә, ол енді күнделікті сауданың барысында ғой, көршісін бере тұр дейді ме дейді, қайтып береді, қайтып алады. Осы үшін Құдай тағала жазып қойыңдар дейді. Алла бекерге мынау нотариус деген дүниені жаңа не дейді ғой, Құранда Алла тағала айтып жатыр, жазып қойыңдар дейді. Алдыңдар ма, беріңдер ма? Осы мен енді келу барысында осы уәдеге қатысты аяттарды қарасам, көбісі мал мүлікке қатысты. Енді бүгін хабарласып жатқандарды да қарасаңыз, мал мүлік, алғанем бергенем ұмытып. Себебі бұл уәде деген нәрсе көбінесе осы мал мүлікке қатысты келеді. Жаңа айттыңыз ғой, бүгінгі таңда неге бұзылып жатыр? Себебі мына нарықтық экономикаға өттік па, бәрі ақша үшін. Сөзді қоя салшы, не ол? Бұдан болмаса біреуден, біреумен келісіп тұр, анау келіп көбірек беремін десе өтіп кете салады. Шариғатта болмайды ол. Мынамен келісіп тұрсың ба, бұл бас тартқан кезде ғана барып екіншің келе аласың. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям біреудің саудасына да, біреудің айттырып қойған қызына да мұрын сұқпа дейді. Сөздің қадыры кетіп жатқанында сол, жаңа айтқаның сол. Не үшін кетіп жатыр? Анадан алсам сәл көбірек табам дейді. Ал сен Аллаға деген уәдеңді бұзғаның үшін Алла тағала ол көбірек тапқан ақшаңды қайырға жұмсай ма, әлде
Қайға кетіп қалады? Балаңның ауруына кетіп қала ма? Мен енді таң қалып отырмын, жаңағы көрермендер сұрақ қойғанда барлықтарының сұрақтарын талдап отырып ойлаймын. Уәде беретін болсаң, ол уәдеңді орындауың керек. Ол адамдық болмысыңды орындауың керек. Мына жаңағы тек қана бұл қаржыға, қарызға байланып қалған нәрсе емес қой, уәде деген өмір деген сан салалы. Өмірде түрлі ситуациялар, түрлі жағдайлар болып жатады. Мына орыстар айтады, человеком владеет не судьба, а ситуация деп айтады. Сонда мына адамның тағдырының өзі осы кішкентай ғана жағдаяттардан құралады. Оның барлығы жағдаяттар, ситуация ол сөзден құралады. Демек сіздің бүкіл тағдырыңыз сөзіңізден құралып тұр. А сөз деген ол аманат, уәде де сөзбен беріледі. Көрдіңіз бе? Сонда сіздің ана сөзіңізге абай болмасаңыз, сіз оны істей алмасаңыз, істей алмайтын болсаңыз, сіз уәде бермеңіз. Егер уәде беретін болсаңыз, орындаңыз. Шын мәнінде орындауыңыз керек. Бұл енді үлкен шынында да жауапкершілік жүктейді адамға. Жақсы, аға өзіңіз шын мәнінде жаңа сұрақтарды бағамдап отырып жақсы көтердіңіз. Уәде тек қана қаражатқа байланысты емес, материалдық дүниеге байланысты емес. Ол рухани дүниеде де уәде орындалады. Енді өзіңіздің бір жақсы қасиетіңіз бар екен. Сол қасиетіңіз болса керек, сізді осы екінші жағындағы бағыттағы уәдені айтып жатқандығыңыз. Сіз бір жерге баратын кезде, келіскен кезде сол уақыттан кешікпеуге, тіпті жақсы болсын деп ертерек баруға тырысады екенсіз, иә? Бұл жүрегелі қалыптасқан жағдай ма, әлде өзіңіздің әу баста табиғатыңызда бар ма? Бұл жүрегіне қалыптасқан жағдай деп айта алмаймын бұны. Мен негізі бала күнімде интернатта оқыдым. Ауылдан алыста, ата-анаңнан алыста, кәдімгі өзіңе өзің, кәдімгі балалық ерте есейіп кеттік қой біз енді. Тағдырдың тауқыметі болды, басқа болды. Сол ана интернатта оқып жүргенде мен Түркістанда Саттар Ерубаев интернаты бар, 7-ші интернат деп аталады. Сол интернаттағы мына тәрбие, сондағы тәртіп, сол кезде кәдімгі әскердегі тәртіптей болды. Шынын айтқанда, біз өткенде біз баламыз ғой, ол кезде мен 7-ші сыныпқа жаңадан өткен, 6-ші сыныпты бітіріп келген баламын. Сонда менің жалпы ана тәртіпке үйреткен сол біріншіден интернат. Екіншіден өзіміздің мына ата-анамыздың да мысалға әй дейтіні, былай жүрме, біреудің ала жібін аттама, айтсаң сөзіңді орында өтірік сөйлеме, біреуге жалған айтпа деп тәк-тәктеп отыратындығы да бар ата-анамыздың. Оның үстіне жаңа интернеттағы тәрбие бізді қатты шынын айтқанда әсер етті біздің болашағымызға. Сонда ана уақытымен жату керек, уақытымен тұру керек, уақытымен сабаққа дайындалу керек, уақытымен асханаға бару керек, уақытымен моншаға бару керек. Сол кезде мен мектептегі комсомол комитетінің хатшысы болдым. Мектепте сол 7-ші сыныпта оқып жүргенімде. Сонда балаларды аудандық комсомол комитетіне ертіп барып, комсомолға өткізетін біз. Сол кезде 5 минут кешіксең, келесі күнге қалдырып тастайтын. Соның өзі мысалы кезде 5 минут мәселе шешіп тұр дейсіз ғой. Сонша уақыт дайындап, ана балалардың барлығын сонша уақыт дайындап, олар үміттеніп барады. Ол кезде қандай идеология, комсомолға өту деген бір арман. Ол кезде жаңағы төсбелгісі бар, кәдімгі Владимир Ильич Лениннің басын салып қойған төсбелгісі. Сол төсбелгіні тағудың өзі арман ол тұста. Сонда ана асқақтап армандап барған балалар 5 минутқа бала ертеңге қалдырып қояды оны. Көңілі қандай болады. Сонда солар үшін қой жауапкершілік қой. Ертерек барып бір 20 минут, жарты сағат бұрын ерте барып, ертерек барғаннан ешкім ұтылмайды. Адам уақытынан бұрынырақ жүрсе, ол өзіңе де жақсы, өзгеге де жақсы, өмірге де қолайлы. Мен бір ақиқат деген өлеңім бар. Сол ақиқат деген өлеңді Бауыржан Момышұлының ана ақиқат бар, бірақ ол 20-30 жыл кешігіп жүреді дегенде эпиграф қылып алғам. Ақиқат бар, бірақ ол шын мәнінде де кешігіп келеді екен. Сонда мен ана өлеңді қорытынды жасайтыным бар. Ақиқат белгілі сенің оралар биіктегенің, бірақ сенің тойға барған қазақтар ұқсап кешігіп жүретініңе күйіп кетемін деп. Шын мәнінде де ол біздің қазақтың болмысында бар. Тойға, қонаққа, басқа жердің барлығына кетіп, тіпті мен таңғалатыным, кейбір кісілер осы мына құдай тамақтың өзі де кешігіп барып жатады. Сондықтан бұл арғы жақтан келе жатқан нәрсе қазақ жайбасарлық, жауапсыздық, кішкене ол бізде бар. Бірақ десе де уәдеге тұру керек дейсіз ғой. А бірақ енді оның өзі де жаңағы кешігудің өзі де. Сонда жаңағы өзің сұрап отырсың ғой, сізде бұрыннан қалыптасқан ба? Соны көре келе қалыптасып, мен мысалға барам деген жерге 10 минут, 15 минут бұрын барам. Өткен себебі ол өзіме де қолайлы, ыңғайлы.
анау мен күтіп тұрған адамға да қолайлы. И жұмыстың да алға басуына көп жәрдем болады. Мхм, жақсы, түсінікті. Бір күні Қадыр Мырзалиев мені сағат 11-ге шақырды. Мен 11-де Қадыр Мырзалиевтің алдына бардым. Ол көлікпен алып кетуім керек еді ол кісіні. Үйінің алдында күтіп тұрған. Мен 3 минут кешігіп қалдым. Содан аға деп амандасып, кешіктің ғой балам ау деді. Содан мен айттым, аға, 3-ақ минут қой дедім. Сөйтіп Қадырға айтты, сен мені секундпен өмір сүретінді білмейсің ғой деді. Содан кейін барып ойладым, 3 минуттың өзі қанша мән мағынасы бар мысалға да. Ол жерде тек қана ол уақытты ғана айтып тұрған жоқ. Адамның кәдімгі міндетті, пунктуальность дейді ғой орысша айтқанда. Нақты уақытта жүргені әркімге де ұнайды ғой. Жақсы, рахмет аға, түсінікті. Өзіңіздің қалай, қайдан тәрбие алғаныңызды, қалай қалыптастырғаныңызды, өзіндік бір себептерін және жақсылықтарын және оған сол уәдеде тұрмаудың өзіндік бір кемшіліктерін де айта түстіңіз. Енді осы кезекте хабарласқан тағы бір көрерменіңіз бар екен, сұрағын тыңдасақ. Ассалаумағалейкум, біз сіздіңдеп отырмыз. Қай өңірден хабарластыңыз, қандай сұрағыңыз бар? Бүгінгі менің сіздерден бүгін мына уәде жөнінде программа жүргізіп жатырсыздар. Бұл өте жақсы. Бұ да уәде деген бұ дүниеде де, о дүниеде де, ақыретте де қажетті нәрсе. Сонда бұл махаббаттардың, қазіргі жастардың махаббаты уәделі түрде, уәдеде тұрса, махаббаттар баянды болса деген талаптамын. Бұл кісінің ұсынысы енді жаңағы екі жастың ботау құрбында да айтып кетті ағамыз, уәденің артықшылығы. Шынымен де екі жас бір-біріне қосылған кезде уәделеседі ғой, өмірлік жар боламыз деп. Енді оны сақтау керек. Енді оны бұлай айтып уәде бермесе де, ол енді саналы түрде екеуі бір бағытқа қарап қосылып жатқаннан кейін, өмірге қадам басып жатқаннан кейін, ол міндетті түрде ол іштей жауапкершілік алу ғой адамның өзінің мойнына. Бірақ қазіргі заманда мынау үйленуден ажырасу көп жағдай. Мысалы да шын мәніне келгенде жылап жүрген қыздарды көп естисің, осы радиодан да, теледидардан да, газеттерден де, интернеттен де мені осында алдап кетті, ана айтқан жігіт уәдесінде тұрмай кетті, әйтпесе бір жыл тұрып едік, тастап кетті, мінекей мен балаларым тірі жетім болып қалды деген сияқты көп кездеседі, өмірде көп кездесіп жатқан жағдай. Бүгінгі таңда онан сайын ол асқынып тұрған нәрсе де, жаңа кісінің көтеріп отырған өте орынды мәселе. Жақсы, рахмет. Енді осы кезекте біліп алайықшы, біреуге уәде берген кезде мен уәде бердім деп айту шарт па, шарт емес пе? Орхана, егер келісім шарт жазылып жатса, жазылуымен белгілі, куәлер бар, сен уәдеңді бер деп талап етсе, уәде бердім деп талабына жараса айтылады. Ал жоқ, жай сөз беріп отыр, Құдай қаласа мен мынауыңды орындап беремін деді ма, болды. Сол сөзінің өзі жеткілікті. Уәде айтпаса да орындап беремін. Иә. Сағат 5-те мына жер келем. Сол сөзінің өзі уәде болып саналады. Уәде бердім деген сөз ол шарт дүние емес. Енді жаңа ағамыз айтып кетті ғой, сөз қадірі қалмады деп. Пайғамбарымыз саласам да осы уәдеге қатысты аятул мунафиқ 3 дейді. Мунафиқтың 3 белгісі бар дейді. Соның біріншісі жаңа сөз деп атырмыз ғой. Сөйлесе өтірік сөйлейді дейді. Демек қарасаңыз, мұнафықтың белгілерінің бірі сөйлесіп өтірік сөйлейді, уәде берсе уәдесінде орындамайды, уәдесінде тұрмайды, аманат алды ма аманатқа қиянат жасайды дейді. Енді бұны мұнафық болып кетті деп айтамайсың, екі жүзді болып кетті деп айтамайсың, бірақ белгісі бар. Енді тағы бір хадис келеді, 4 белгісі бар деп келеді ол жерде. Егер толықтай осы белгілер ода бар болса, онда ол толықтай 200 адам дейді. Намаз оқып ораза ұстаса да, өзінің мұсылманмын десе де дейді. Бірақ осының бір белгілері бар ма? Азынаулақ. Толыққанды емес төртеуінің. Демек азынаулақ ода 200-ліктің белгісі бар деп, пайғамбар салсам, үлесі бар деп айтады. Сол үшін де қарап отырсаң, бұл уәдесінде тұрмау, жаңа айтып отырмыз ғой, көбінесе материалды нәрсеге кеп тіреп отырмыз. Екінші жағы жаңа уақыт, біреудің уақытын сұрап ету. Айтып кетті жаңа. Жарты сағат кешіктің ба? Оның сол жарты сағат бос өткізгенінен ол сұрамайды қиметтің күнін, сен сұраласың. Себебі адам баласы қадаматтап баса алмайды. 4 сұраққа жауап бермейінше қиметтің күнін. Соның бірі уақытыңды немен өткіздің? Уақытыңды қалай өткіздің, өміріңді саған берген. Ал соның ішінде жарты сағатынан сен сұраласың. 100 адамды жинадың ба? 100 адамның 1 сағатын босқа өткізіп жібердің ба? Күттіріп қойдың ба? Тағы
сен сұраласың қияметте. Сол үшін бұл жерде уәде деген материалды тұрғыдан болсын, біреудің уақытына қатысты болсын, біреудің 5 жыл ең қымбат нәрсе ғой уақыт деген. Қадірін секундпен өмір сүрем деп отқан бекер емес қой. Жақсы, енді осы кезекте мысалы мынандай жағдайлар болады. Қазір қоғамда ол кездесіп жатыр. Күнделікті өмірде кездеседі. Бір кісіге уәде береміз, бір көмектесемін, мысалы асар дейтін дүние бар, асарлатады дегенсіз, мен асарыңызға барып қол ұшын беремін деп алдын ала бір келісім шарт жасады. Бірақ дәл сол күні болған кезде оның бір белгілі бір себептері пайда болды. Бара алмайтын жағдай болды. Енді осындай кезде не істеуге болады? Ол уәдесін беріп қойды. Енді үзірлі жағдайда кешіріммен қарайды шариғатымызды. Уәдесін берді. Егер ол келмесе болмайтын тірлік болып тұрса, демек, ананың қиындығы ауырлай түседі. Жоқ, бұл келеді, әшейін қол үшін береді, асар, ол келмесе де жалғаса береді. Ол қиындығына жараса ғой енді бұл жерде де. Енді қазір оңай ғой, бір ауыз хабарласып, немесе барып, мен келе алмайтын болдым десе, оның мойнынан түседі. Алдын ала хабарласып, кешірім сұрап, оның мойнынан түседі. Жоқ, айтпады ма, олай болса, уәдесінде тұрмаған болып саналады. Өзінің бір... Сол уәделескен уақыт өтіп кеткеннен кейін барып есіне түсетін болса, ол есінен шығу жаңа айтып кеттік қой, ол сұралмайды. Мысалы, бір кісі шынымен де арпалысып жүріп, намазды ұмытып қалды. Асырдың уақыт кіріп қалды, бесін ұмытты. 100% толықтай ұмытты. Оныңғы қаза боп саналмайды дейді. Ол бесінді, бесінің уақыт секілді оқиды дейді. Неге ұмытып кетті? Адамның аты өзі арабша инсан дейді. Насия сөзінен шығады, ұмытшақ. Сол үшін ол әзан дейді ғой, құлақ қағыс. Әзан деген ұзыннан шығады. Құлақ қағыс бұл. Ей, намаз болып отыр. Ұмытпа, кел. Аллаху акбар, Алла ұлы. Әр бес уақыт намаздың алдында азан үзіңізді еске салу дейсіз. Алла ұлы деп бастайды. Ана тірлігіңнен Алла ұлы. Таста кел, ұлы Аллаға. Деп құлақ қағыз қылады, ескертеді. Сол секілді адам баласы өмірде ұмытып кетуі мүмкін. Егер шынымен ұмытып кетсе, онда ол неғымайды, сұралмайды. Бірақ соған бүгінгі таңда немқұрайлық қатты себеп болып жатыр. Жақсы, осы немқұрайлыққа байланысты сізге қояр сұрағым дайын. Бірақ осы кезекте көрерменіміздің сұрағын тыңдап алайық. Менің бар ғой, мына студияда қонақтарға қоятын сұрағым бар еді. Менің бірінші некеден туған балам бар, ол күйеуім қазір қайтыс болып кеткен, ол кісі жоқ. Екінші рет тұрмысқа шықтым, сонда мен күйеуіме ешқандай жасырып айтқаным жоқ, баламның бар екенін, балаңды өз баламдай көремін деп уәде берді де, бірақ ол уәдесінде тұрмады ол кісі ше. Екінші күйеуі. Қазір бұл екінші күйеуімде 3 балам бар, мен жаңағы бірінші некемнен келген бала қазір төркінімде тұр. Баланы талай рет көзімше ұрды да, ұрысты да, түрткілеп сыйдыртпай. Енді сенің уәдең бар еді ғой кезіндегі, дейін десем, екеуміз ұрысамыз. Демейін десем, баламның ана жақта, мына 3 баламның мына жақта жүргеніне жаным батады. Осы жайында не айтасыз? Жақсы, рахмет. Жақсы, рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Енді бұндай жағдайда өздеріңіз. Оңай емес енді тағдыр. Ол дәл сол кезде адам мына нәрсені түсіну керек. Адам баласы үнемі бір қалыпта тұрмайды. Ол періште емес. Ол періште емес. Өзгереді адам. Қиыншылық болады, иман ахуал көтеріледі, төмендеп қалады. Сол кезде жаңағы ана әйел қызығып тұрады да, бәр нәрсесіне көніп тұрады. Кейін-кейін кеп шамал басылады. Ол өмір. Сол үшін адам берген тарапқа қатысты айтатын сөзім, уәде берген кезде мен тырысамын деу керек. Мынау кейде өзіңе көп алып қою дейді ғой жаңа. Көп алып қою. Құдай тағала көп алып қоймау керек. Құдай тағала сол нәрсемен сынайды адамды. Бейтіп, жоқ, Алла қаласа мен тырысамын осы нәрсені істеуге. Жеңіл сөз де осы. Бұл қашу емес. Уәдеден қашу емес. Бұл мен осылай істеуге Құдай қаласа мен бар күшімді салып тырысамын десең, Алланың алдында да бұл кішіпейілдік болып саналады. Бұл қашу емес. Бұл қашу емес, тағы айтылып айтамын. Екінші тарапқа айтарым, болды сен сүйттің ғой, сен сүйттің ғой деп оған жапса берсең, ол да Құдай емес, ол пенде ғой ол да. Басқаша қырмен келу керек, ақырында, сонда ғана отбасы болып кетеді ары қарай. Мынау не үшін өзгенің баласына өзіңнің атыңды бере алмайсың? Неге? Себебі ол бәрібір сенің бел балаң емес, ол өзгенің баласы. Сен қамқор бола аласың, болды. Әйел заттары, ол әке боламын деген дейді да, сіз дұрыс түсіну керек, ол әке бола алмайды ешқашан. Ол қамқоршы бола алады. Әкесіндей қамқоршы болады. Сол үшін сол қырдан қараса, шамалы не қылады? Жеңілдеу. Жеңілдеу болады да, өмірді ары қарай алып кету. Бір нәрсеге қатып тұра берсе, ол отбасы болмайды ары қарай. Мына 3 баланы да көз жасын ойлау керек. Оны өйте берсе, ол тағы ашуланып, кетіп қалып жатса, тағы 3 бала жылайды. Сол үшін
жеңілдік болса, татулық болса, бір-бірін түсіністікпен қараса, әрине ол кісі жаңағы тырысу керек, мойнына алды ма жауапкершілікті, тырысу керек, қиметті күні жүгі ауыр болады. Жақсы, рахмет, Алла разы болсын. Енді бізге көрермендеріміз қайта-қайта хабарласып жатыр. Енді оны тыңдамасақ тағы болмайды. Біздің басты миссияларымыздың бірі де сол халықпен байланысымызды үзбеу ғой. Енді олардың сұрақтарына жауап беруге тырысайық. Ассалаумағалейкум. Біз тыңдап отырмыз. Сұрағым бар еді. Уәде жайында. Әскер аға біледі. Сол адамдардың бәріне уәде береді. Уәдесіне тұрмайды. Сол уәдесіне тұрмаған үшін. Жақсы. Кейін уәдені талап етіп келген адамдарға. Соны қайтарып беріп, сол екі ортада. Мен өз басым қатерге тігетін жағдайлар болады. Шынымен де бұл үні өзінің ағасына деген қамқорлығын көрсетіп жатыр. Және жаны ашып, бауыр екенін түсініп, осы сұрақты бізге шынайы жанашырлықпен қойып жатыр деп түсінейік. Ал ендігі осы кезекте сіз не айтасыз? Енді бұл өмірде орын алып отырған нәрсе ғой. Бұл кісіде күйінгеннен елге осылай жариялап сұрап тұр ғой. Бұл кісі бекер хабарласып тұрған жоқ, арғы жағында әбден сөзге қалған, ұятқа қалған ағасы үшін. Ағасы үшін намыстанған, ағасы үшін әбден өзі біраз қиындық, материалдық та қиындықтар көрген болу керек. Кейбіреулерінің қарыздарын өзі қайтарып та берген болу мүмкін. Неге? Ал енді бұл жерде не айтуға болады? Ол енді жаңағы бұл бауырымыздың сол ағасы, туған ағасы ғой енді. Ол ағасының арыжданына, өзінің азаматтығына байланысты нәрсе ғой бұл. Уәде деген. Енді осы кезде бұлай істеуге бола ма екен? Енді ұсыныс, менен осындай істейік деген сөз емес. Жалпы ол кісіні мысалы кей жағдайда өзінен үлкен адамға бір кеңес айту, оны бір ақылға шақыру шынымен де інілердің қолынан келмейді. Себебі өй күшік, сен кімсің деп жаңағы сырып тастауы мүмкін. Сондықтан да мүмкін ол кісіге осындай жағдай болып жатқан кезде мүмкін мешітке апарсақ, ағам сияқты білімді имамдар көп, болмаса өздерің сияқты ақыл айтатын ағаларымызды бір шайға шақырып, бастарын қосып, дәл осы бір тақырыпта, уәде тақырыбында бір мүмкін насихат айту керек шығар. Қандай тәсіл қолдануға болады? Рас. Осы хабардың, осы сіздің жүргізіп отқан осы хабардың өзі көп ықпал етеді. Көп деген елге, көрермендерге әсер етеді. Содан кейін жаңағыдай жиын өткізіп, осы жаңағыдай газет, журналды, интернетте, сайттарда тіпті осы төңіректе тақырыпты көбірек көтеру керек қой. Елді құлақтандыру керек, намысы бар, ары бар адам ойланады ғой қанша дегенменде. Жақсы, енді осы кезекте мына сұрақты қою міндетті болып тұр десек болады. Осы уәде беріп, оны тұрмаған жағдайда біз Алланың алдында сұраламыз ба, сұралмаймыз ба? Осы сұраққа оралғанда сіз дайындала тұрсаңыз, телефон қоңырауын қабылдап алайық. Ассалаумағалейкум. Біз сізді тыңдап отырмыз. Менен бір кісі біраз қаражат, ақшалай қарыз ақталып еді. Сол кісі біраз неше жылдан бері берем деп уәде беріп жүрсе, берген жоқ. Енді ол кісі қайтыс болды. Бірақ дүние мүлкісі, ақшасы бар. Жалпы талаптан берем деген жоқ. Енді қайтыс болғанда намазда халықтың алдында мәйітін шығарған кезде молда сұрамайды ма? Қарызы бар ма деп. Мен айтып, қарызым бар халықтың алдында. Туған туысқандары уәде берді. Өтейміз қарызымыз деп. Енді ол туысқандары да уәдеден тайып тұр. Бермейміз дейді. Жақсы, түсінікті. Алла разы болсын. Аға, енді тағы бір көрерменіміз хабарласқан екен. Сұрағын тыңдасақ, екі сұраққа бірден жауап берейік. Менің сіздерге қоятын сұрағым, мен келінім екі немеремнен ажырасып кетті, кетер уағында айтты, мен немерелерімді, сізді өзіңіздің балаңыздан ажырағаныңызды білемін деді, бірақ екі немеремді көрсетемін сізге әрдайым деген еді. Көрсетпей қойды немерелерімді, уәдесінде тұрмады келінім. Не дейсіз бұған? Жақсы, рахмет, түсінікті. Алла разы болсын. Енді бірінші сұраққа аға өзіңіз жауап берсеңіз. Бірінші сұрақ енді мына жаназада, енді біз ислам мемлекет емеспіз. Болды имам куә, одан кейін оны қазыға шақыра алатындай. Біз зайырлы мемлекет болған екен, бәрі қағаз жүзінде болу керек. Енді қиын, жаназа тұрған кезде қағазға жазып бер, маған қол қойып бер дей алмайды. Ыстығында бастайды, дегенмен жаназа шығып болып келгеннен кейін ағайын туысты апарып нотариуске бару керек. Бұл арыз болды, өтті. Енді сізде екі жол бар. Қиямет күнге дейін күтесіз қарызыңызды, немесе кешіріп Құдайдың алдында есесімен аласыз. Себебі Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады, бір кісі қияметтің күні келеді дейді Алланың алдына.
қандай амалың бар десе, ешбір амалым жоқ дейді. Бірақ бір ісім бар еді дейді. Біреуге қарыз берсем, ішіне қажай бермейтін едім. Біреуден алсам, тезірек беруге тырысар едім дейді. Алла субханаһу ва тааля, менің пенделеріме деген жеңілдігің бар екен, сен жомарт екенсің, мен сенен де жомартпын деп, күнәсін бәрін кешіріп, ананы жәннатқа кіргізіп жібереді дейді. Сол үшін адамның адамға деген жақсылық істеді ме, Құдай одан да жомарт. Сен жомарттың деп тұрсың ба, мен сенен де жомартпын дейді екен. Сол үшін ағамызда екі жол бар. Кешір жіберсе, Алладан есесімен алады, шынай жүрекпен, амал жоқтан емес. Екіншісі, ақысы бар күтем десе. Баласы болмаса немересі, одан кейінгісі біреу тақуалыққа бір намазға бет бұрып, қой, уәдемді берейін, әкемнің мойнынан ертең күні сұралып жатпасын қияметтің күні деп келіп беру мүмкін өмірдің ішінде. Сізге болмаса балаңыз. Жақсы, енді әрбір амалдар ниетке байланысты дейді ғой. Мүмкін ағамыз егер шынымен де жарайды, кешір жіберейін, Алла разылығы үшін деп ниет ететін болса, ниеттің де шынайлы болғаны дұрыс, амалсыздан емес, шынайы ниет етеді. Шынайы ниет етеді. Өмірде де Құдай қайтып беруіне қадір, күші деді. Жақсы, рахмет, түсінікті. Екінші сұраққа өзіңіз жауап берсеңіз. Енді ол кісі айтып отыр ғой, жаңағы келін немерелерімді алып кетіп еді, көрсетіп тұрамын деп еді, оны содан кейін уәдесінде тұрмай көрсетпей кетті немеремді деп. Енді мен айтарым, жалпы қазір енді ол балалар жас, мысалға да кішкентай балаларды алып кетті, ол мысалға анасымен бірге болғаны дұрыс қой. Енді қанша дегенмен де сотқа барса да мысалға балалар 12 жасқа толғанға дейін сол анасымен бірге қалуға шешеді. Ал мына адамдық тұрғыдан келген кезде әрине ол ол келін түсіну керек. Ол балалар бәрібір осы үйдің қаны, осы жақтың қаны, осы жақтың ұрпағы. Сондықтан да ол бәрібір олар есейгеннен кейін өзінің әкесін іздейді, өзінің қайдан шыққанын іздейді, өзінің өскен ортасын іздейді. Бәрібір де ол ертелік кеш келетін нәрсе. Сондықтан ол қазіргі жастардың мына үлкен сыйламайтындығы, сөзге тоқтамайтындығы, содан кейін бетінен алып төсіне шауып сен кімсің деп шығатындығы, шайпау болатындығы, барлығы да қазіргі мынау шеттен келіп жатқан осы мынау түрлі ығыстырып қазақтың табиғатындағы болу нәрсенің барлығын ығыстырып шығарып кәдімгі Европа евроцентристік кәдімгі тәрбиеге келтіріп жатқан нәрсе ол барлығы. Негізгі дәстүрімізден сәл ауытқып жатыр, көп ауытқып кеттік. Өйткені себебі біз оны мойындауымыз керек. Осы әсіресе мынау кеңестік идеологиядан шыққаннан кейін де, мен кеңестік көксегенім емес, ол жалпы осы тәуелсіздік алғаннан кейін біз мысалға тек қана экономикалық нарықтық жағдайда қиындықта қалған жоқпыз, рухани жағдайда да мына бос кеңістікте қалып қойдық та. Сол тұста бізге мына шетелден келген әсіресе мына клиптер бар ғой, кәдімгі шетелдің ана жалаңаш клиптары, әйелдердің ар ұятсыз барлығы да мысалға әсер етті. Және де бізде жастардың әсіресе қыздардың тәрбиесін қатты бұзды ол. Жаңа сізге қойып кеткен сұрағым бар еді, жалпы уәде ол Алланың алдындағы біздің үлкен жауапкершілігіміз, аманатымыз, иә. Сол уәдені бұзған адамға Алланың алдында қандай сұрауы болады? Уәдесін берген уәдеге қатысты. Мал мүлік па? Мал мүлкіне қатысты. Қияметтің күні келеді, әлгі адам тұрады. Пайғамбарымыз айтады ғой, ең мынау банкрот дейміз ғой, құрдымға кету, тықырға отыру, кім деп сұрағанда Алла мен оның елшісі біледі дейді. Сонда пайғамбарымыз айтады, бір қияметтің күні бір адам келеді, таудай сауаппен тұрады, таудай сауабы бар дейді. Адамдар тізіліп тұрады дейді, хақысын алуға. Жаңағы уәдесін орындамаған, берем деп бермеген, ұрған, соққан, тағысын тағы келіп әлгінің сауаптарын алады. Ол жерде жаңағы уәде де бар. Несіне байланысты, қаншалықты оған материалдық шығын берді ма, уақытын құртты ма, тағысын тағы өмірін, біреудің өмірін зая, біреу түрмеге жіберді. Бар қазір небір адвокаттар да бар. Көп қой, мен өзім естім, 50 мың долларын алып мен істі қарап беремін деп қашып кетіп қалды. Соған бола ана адам кетті. Көп қой ондай жағдай. Соған жараса материалдық өмірі бәріне қиметтің күні Алланың алдына, соған жараса ананың сауабын алады. Сауабы таусылды ма, тізімде тұр әлі адамдар, олар оның күнәсін арқалайды, өзінің бұл дүниеде істеген ісіне байланысты. Жақсы, түсінікті. Енді мына сұрақ бар, уәде береді, келісті достарымен, бір жұмыс болуы мүмкін, бір іс болуы мүмкін, бір жерге баруы мүмкін, не де болса да ол істің уәде бергеннен кейін дұрыс емес екен, бір күнәлі жаман әрекет екенін білді, түсінді, одан кейін
Бұл уәде беріп қойды. Қайтқан кезде ол уәдесін бұзған болып санала ма, әлде қалай болады? Иә, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадисі бар оған қатысты. Бір адам бір нәрсеге уәде берді, нәзір етті, тағысын тағы. Құдайға болсын, адамдарға болсын. Оның кейін оның күнә екендігін білді ма? Білсе, онда ізгісіне қайтсын. Мысалы, біреу ұл туса бір шеше арақты қоямын деді. Кейін азан шақыруға молда келді, дағын азан шақырып отырып айтты, оған түсіндірді. Сөйтіп, онда уәде бердім, ол не болады? Қанша адам күтіп отыр ана жерде, достарым? Жоқ, ізгісіне қайтты. Сол суммада басқа нәрсе бер, басқа нәрсе әпер. Пайғамбарымыз айтады, күнә іске уәде бердің ба, нәзір еттің ба, жақсырағын тапсаң анадан, ананың күнә екенін біліп, тастап арқасына көш дейді. Одан да жаңағы құрбандығыңды шал, Құдай маған перзент бергеніне шүкір, міне малымды қабыл ет деп, ізгі іске көшсе ол күнә болмайды. Жаңа немқұрайлық дедік, сөзіміз бөлініп қалды, немқұрайлық. Осы немқұрайлық бүгінгі таңда бір қарапайым, біреумен хабарласуың керек, уәде беріп қойғасың, телефоныңды ашсаң, WhatsApp-тан бір нәрседен келіп тұрады, ана мынаны ақтарып, сонымен анаған немқұрайлы қарайсың да ұмытып кетіп жатасың. Кейін қалай мен күтіп отырмын, қап ұмытып кетіппін, ананы ашып, мынаны ашасың, мынаны ашасың. Немесе біреумен уәделестің, жол жөнін кетіп барады, тағы біреу звондайды, тағы бір жұмысың шығады, анау шығады, мынау шығады, өтіп кетеді. Қарап отырсаң, мынандай жағдай бар, мысалы, немқұрайлы қарағандықтан. Мысалы, оған біреуге уәде берді, екінші бір жұмыс шығып қалды. Ей, жарайды ол енді өзіміз ғой деп, жеңіл қарай салу да бар ғой. Бұл енді күнә енді. Иә, бұл себебі ананың уақытын, оның қаншама несін, планын бәрін сен бұзып жатсың. Ол өзіміздікі қоя салшы дедің ба? Сен оған звонда хабарласып, менің андайым бар еді деп өтірік айтсаң, өтірігіңе тағы күн арқалайсың. Сол үшін алаламау керек бұл жерде. Мен бір нәрсе айтайын деп едім осы тұрғыдан келгенде. Америкадағы бір 5-ші сыныпта оқып отқан бала өзі де жаман оқымайды. Бірақ анасы айтады, сен келесі 90-ды кілең 5-пен оқысаң, мен саған ана компьютердің ең мықтысын алып беремін, деп уәде береді анасы Америкада. Содан ана бала тырысып, анасы уәде берген, жатпай тұрмай оқып, бір төрттік алмастан түгел бәрін асырып орындап, 90-ды бітіріп, күтсе анасы уәдесін орындамайды. Анасы жаңа немқұрайды оған қараған. Ол әйтеуір ана бала анталанып оқыса екен деп айта салған болса керек. Ол бала барып мектептегі достарына айтады, достары мектепте оларда заңгер бар. Әр мектепте заңгер отыр, адвокат бар, балалардың адвокаты бар. Сол адвокатқа барып айтады, менің анам осындай уәде беріп, мені алдап, мен сонша тырысып оқып едім, уәдесін орындамай қойды десе, ана адвокат кәдімгі заңды жүйелестіріп, сотқа апарып, анасын сот бойынша, ана сен неге ана баланың несіне зақым келтірдің, сен оны моральдық тұрғыдан оған зиян келтірдің, сен уәдеңді беріп, оны алдадың, ол бала ертең өтірікші болып шығады деп жазалайды. Деп жазалап, мойнынса өндіртіп беріп жатыр, көрдіңіз ба? Ол заң, ол жақта заңды түрде ол негізделген, оның барлығы. Уәдеңді орындамасаң да жауапқа тартып тұр ғой, көрдіңіз ба? Жақсы, рахмет. А бізде ол қазақта ондай жоқ қой, біз енді сөзге тұрған адамбыз, әйтеуір сөзді орындасақ деп жүгіреміз. А бізде қазақта, әй сен осы мектепті алтын медальға бітірсең, мен саған машина алып беремін деп уәде бермей жатқандар жоқ емес қой, бар ғой. Ол бірақ алып бермей жатқандар да бар мысалы. Жақсы, түсінікті. Тамаша тамаша мысал келтірдіңіз. Шынымен де оралханаға өзіңіз білесе қай істерде келеді. Егер шынымен де бір малды шақырсаң да, сен қолыңда бір нәрсе болсын. Біз кейде балам, сен келші бетіңнен бір сүйіп қояйын, саған кәмпит беремін деп кейде алдап қойып жатамыз. Сол уәде берген кезде де біз сол уәдені орындайтын кезде ойлануымыз керек, біз не істейін деп жатырмын. Сол уәдені мен орындай аламын ба? Және соған мен уәде берген затымды сол сәтте бере аламын ба деп ойлануымыз керек. Сондықтан да бұл уәденің орны жоғары болып тұр. Уақытымыз да өз мәресіне жетіп қалды. Көрермендеріміздің сұрақтарына толыққанды тұшымды жауап беруге тырыстық деп ойлаймын. Енді осындай ауқымды маңызды мәселені бір ғана хабарымызға сыйдыру әрине мүмкін емес. Ал енді студиямызға келіп, өздеріңіздің пікірлеріңізді, ойларыңызды, хаяттарды, хадистерді айтып, көрермендерімізді бір сусындатқандарыңыз үшін Алла разы болсын дейміз. Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын бір хадисінде келеді екен. Уа Расулла, адамдардың ең жақсы кім деп сұрайды?
Бір кісі сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам Алладан ең көп қорқатындар деп жауап беріпті. Біз уәде берсек те, аманатты арқаласақ та, сөзімізде тұруымыз керек, сол уәдені орындауымыз керек. Әрине, не үшін? Алланың разылығы үшін. Ал Алла разы болған пенде ол қайда баратыны түсінікті. Жәннәт мекені болады. Ал біз осындай уәдеге берік салтымызды сақтай білейік. Дара қалпымызды, өзіміздің осы жолымызды дұрыс жолда жүруге ақтай білейік. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.